ақпар. Франция президенті Франсуа Олланд үкіметті таратып жіберді. Оған министрлер кабинетінің қызметтен кететін туралы өтінішті премьер-министр Мануэль Вальс тапсырды. Арызды қабылдағаннан кейін Олланд Вальске жаңа үкіметті сейсенбі күні құру туралы бұйрық берді. Атқарушы биліктің ауысуына Вальс пен экономика министрі Арно Монтебур арасындағы жанжал себепші. Экономистің пікірінше, бюджетті қысқарту жұмыссыздар санын көбейтіп, елге ешқандай пайда бермей отыр. Сонымен қатар Монтебур Еуропа одағына тәуелсіз экономикалық саясат жүргізуді ұсынған. Екі саясаткер арасындағы даудың ушыққаны сонша, бүгін күн тәртібіне үкіметті өзгерту мәселесі шығып отыр.